боламыз. Оның аты Дремлека 9. Осыны мен сіздерге өзім ойнағым, сіздерге ойнатқым келген. Сондықтан смело лайк, подписаться деген қызыл кнопканы басыңыздар. Сосын қасында қоңыраушаны басыңыздар. Бірінші кеттік. Қатып тұр достар енді. Мінекей, міне ақша көп. Адам алайық, кеттік. Не достар алсақ алайық. Мессиді алайық па достар? Неймарды алайық, е? Неймар. Достар, бұл өзі күшті ойын. Мінекей Неймарды алдық. Хорошо. Кеттік, енді бастайық. Достар, енді өздеріңіз ойнап көріңдер, бұл вообще сіздерге де қататын сияқты. Егер менікі қатпай тұр. Қазір жаңағы Неймар Ж Р. Не? Мынаның орнына қояйық. Мінекей, ал біз бастаймыз. Мінекей. Мінекей. Мә, достар. Мінекей. Мә, сән достар, көрдіңіздер ме? Лазионың несі? Бастаймыз ал. Мыналардың үйінде бұл енді карьераны бұрында шыққан. Оны видео түсірмей кеттім мен. Кешіріңіздер. Ай, достар, достар, гол жібермеу керек. Ай, ай. Уф, достар. Достар, гол емес әйтеуір. Мен гол жіберіп аламын ба деп қорқа бердім. Мен бұны Play Market'тен скачать етіп алдыңыз. Сосын мен мынаған көп үйреніп қалмай, үйренген жоқпын достар. Сондықтан мен позор болып тұр. Көп ойнасам да. Қатты жүгірей, достар. Жаңа Месси болса жүгіре алмай қалды, осы бір гол жіберіп алған. Сөйтіп әп-әдемі кетіп бара жатқан. Ұр, давай, ұр. Үй, тупой, офсайдты алып қойды ғой. Офсайд емес шығар деп ойлағам. Емес. Е, мынау атасының үйінде тұр ғой. Келесі видео, видео келесі бөлім шықсын десеңіздер. Енді сіздерді қинамай ақ қояйын. 15 лайк жинап тастаңыздар. Сол 15 лайк жетеді маған. Сондықтан бұл ойынға, бұндай күшті ойынды сіздер көрмегенсіздер. Ай, тупой, жүгірсейші. Месси, достар, көрдіңіздер ме? Біздің мақтаулашымыз. Алды күні мен Майнкрафттан үй салу деген бар емес па, ол байқамай жаман кетіп қалыпты. Неттей байқамай қалыппын мен аны. Үйренбегем дұрыс. Сондықтан ғой. Ой, достар. Кешіріңіздер. Аттай, мәссаған, достар. Қауіпті шабуылдан қауіпті шабуыл болып. Ё-моё. Шошып кеттім ғой. Қалай теуін деп отыр, шошып кеттім. Аха-ха-ха-ха-ха-ха. Молодец. Енді удар, Караско. Ай, достар, кетпей қалды. Біз Лазиомен ойнап отырмыз, достар. Біздің командамызда мықтылар көп. Бельгийцтер көп әсіресе. Мен бельгийцтерді ұнатамын. О, тупой. Не істеп қойдым? Өздері шығарады, достар, бұлар. Білмеймін неге шығаратынын. Тық-тық. Чау. Тау. Удар, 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 пас. Ай, достар, әп-әдемі. Петер Крауш. Дау, қараңдар, қараңдар. Ё-моё, қатты тебеді екен, анау қалай қатты тебеді? Мә, ё-моё, кетті ғой мынау. Ой, ё-моё, әдемі шабуыл кетті ғой сол кезде. Осындай кезде ұстай болып болады, ей. Адам жүрмейді ғой қасиетсіздер неме. 2 минут қосылды бізге, достар. Ай, ё-моё, не болды? А, достар, достар, достар. Нет, мыналарды жеңуіміз керек. Ай, достар, бірінші тайм бітті. Ай, достар, кешіріңіздер. Ал біз бастаймыз, кеттік. Біздің шауық қызу түседі қазір. Осы шақ баратанайық ма? Ай, достар, достар, жүгір. Мәссаған, көрдіңіздер ма? Ей, мынау кім ала алмай қалған? Допты алыңдарса, ше. Ей, мына ешкім ала алмайды ғой. От, топтар. Алыңдарса, ше, достар. Бастар істемейді. А, бас шығарды жатыр. Анаған пас, удар. А, ей, қалай ударымыз? Ё-моё, анау гол болады ғой, достар. Ё-моё. Ё-моё, анау болмайды ғой енді. Вот мой. Мына қуат, ай, достар. Бұл жаңа ойын үшін 15 лайк басыңыздар. Тәу, достар, өз сөйтіп қала береді. Гол кіріп кетпесін байқатар, ей. Де Брюйне. Де Брюйне мықты ойнайды Бельгиядағы. Хоппа, бұл да адамдар сатып алуға болады, достар. Ай, Тимо, Тимо, ай, бізден бе? Ай, жоқ, аналардан. Ё-моё, олар қалай жөнді ойнайды, ей. Жаңа бір гол жібере жаздадым. Теккеден текке. Ой, Неймарға шықты. Неймар, длинный пас. Ей, длинный пас қайда? Ой, мында екен ғой, достар. Ай, ұр, ұр, ұр. Ай, ей, мына жындылар ма? Бастар істей ма? Ха? Бастар істей ма? Фу, әп-әдемі. Анау голды жіберіп алып, тупойлар. Әп-әдемі голды жіберіп алып, енді мынау голды жіберіп алсаңдар. Вот тупой. Артқа бастым, достар, пернені бар емес па? Мыналар фантастиканікі ғой. Ей, бұл мыналар допқа жүгіре алмайды да ғой. Опа, ойба, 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 шығасыңдар ма не? Сендер не, бізбен не? А, жоқ, бір гол тығу керек енді, достар. Ұят болады әйтпесе. Ай, достар, гол жіберіп алуға болмайды. Хо-хо-хо-хо-хо. Ей, мыналар жүгірмейді ғой, достар. Уф, достар, гол емес. Уф. 2 минут қосылды. Енді осы 2 минутты пайдаланып қал. Достар, жеңіліп қалдық па? О, достар, дополнительное время. Енді осыны пайдаланып қалайық.